Саламатсыздар ма, балалар. Бүгін сабаққа бәріңізге жақсы көңіл күй тілеймін. Бүгін сабағымыз бастамастан бұрын алдыңғы сабаққа шолу жасау өтеді. Біз алдыңғы сабақта present post шағын өткен болатынбыз. Мындай сұрақ сіздерге. Біріншіден, present post қандай іс-әрекет білдіретін еді? Present perfect. Иә, Асем. We use present tense for actions that happened in the past, but the exact time it happened isn't important. Okay, good, thank you. Келесі сұрақ балалар, present post қалай жасалады? Жасалу жолы қалай? Дана? Present perfect form is have, has, verb 3. For example, I've met that girl before. Okay, good, thank you. All right. Так, балалар, бүгін біз енді тақырып жалғастырамыз. Өзі жалып қазір дайындық бойынша, бүгінгі жаңа тақырыбымыз present perfect continuous шағын қолдану. Негізі бүгін сабағымыз мақсаты осы шақты, яғни present perfect continuous шағын қолдануды үйренуіміз қажет сабақ барысында. Осы шақтың жалпы жасалу жолдары, оның не үшін қолданатынын жарығын бүгін танысып өтесіздер. Жалпы сабақтың барысында сіздерге мынандай критерий қойылады балалар, иә? Сабақтың барысында present perfect continuous шағын сіздер анықтай алуларыңыз қажет. Екіншіден, осы тақырыпқа сәйкес тапсырмалар беріледі, осы тапсырмаға сәйкес жұмыс жасай алуымыз қажет. Және ең соңында берілген тапсырмалар бойынша ішіндегі грамматика тілдерді ажырата алуымыз қажет. Осы критерия бойынша сіздер сабақ соңында бағаланып, критерия бойынша жұмыс жасаймыз. Қазір балалар барлығымыз Білімлән сайтына кіреміз, жүрей ма? Білімлән сайтын жұмыс жасаймыз. Осы сайт арқылы бүгінгі тақырыбымыз мінекей present perfect continuous тақырыбы. Қазір барлықтар әрқайсыз өз логиндарыңыз бойынша жаңа тіркеліп осы сайтқа кіреміз. Тақырып бойынша қазіргі, біріншіден тақырыпты түсіндіру қазір көресіздер, бұл тақырып осы білімді сайтында түсіндіріледі. We use the present perfect continuous for actions which are linked with the present, especially in order to express the duration of an unfinished action. Look at the example. I've been watching you for the last 20 minutes. We also use it to talk about a recently finished longer action which has a present result. Susan's tired because she's been running. Осы тақырыпты бекіту мақсатында қазір білімді сайты бойынша ұйымдастырған тапсырмалар орындаймыз. Біріншіден, шымыла қорытындылай өтеге, сонымен не түсіндік? Мынандай сұрақ сіздерге, present perfect continuous қай кезде қолданылады? Және қандай істі білдіреді? Жанел? We use present perfect continuous to talk about the action which started in the past and still continuing. When do we use present perfect continuous? Do you remember about the, for example, the, if I say Susanna is tired, why is she tired? Because she has been working hard. Then what does it mean? Reason. Yes, it is a reason. Клес тағы сұрақ қояйын, балалар. Present perfect continuous қалай жасалады? Аружан? We form with the help of auxiliary verb and the main verb with ing. For example, it has been raining all day. Okay. Have or has then been plus main verb with ing. Okay, good. It is how do we form? Okay, all right, good. Балалар, қазір осы тақырыпты бекіту мақсатында сіздер Білімлән сайтының ұйымдастыруымен жасалған тапсырманы орындаймыз. Қазір барлықтарыңыз компьютер жұмыс жасаймыз. Бірінші тапсырманы бастайық, балалар. Барлықтарыңыз компьютерде осы бірінші тапсырмаға қосылайық бәрімізде. Мінекей бетперде бойынша ашылып тұр, тапсырма былай берілген. Дұрыс нұсқасын таңдаңыз, яғни correct. Choose the correct option. Қазір бәріміз жұмыс жасаймыз, осы жерден дұрыс нұсқаны таңдап отырасыздар. Так, жұмыс жасай бастаймыз. Так, бірінші тапсырманы көрдік қой, иә? Дұрыс, келесі. Кімде кім бірінші тапсырманы болса, келесі тапсырманы орындай береміз. Барлығы бес тапсырма берілген балалар, иә? Тапсырма бірінен кейін біріне орындай береміз. Келесі тапсырма былай берілгені, сөйлемдерді толықтырыңыз, яғни жақша ішін етістіктерді present perfect continuous формасында жазыңыз. Бұл жерде балалар, мысалы үшін, a lot of people ask, яғни ask етістігін қажетті қолданамыз, present perfect continuous-ке қолдануымыз керек. Тапсырмасын жазып толтырып шығайық бәрімізде. Келесі тапсырма, дұрыс нұсқасын таңдаңыз. Мен қазір жауаптарды көрсетейін. Мінекей мына жерден дұрысын таңдаңыздар.
айпилдыз. Яни ақын осыны қандашмен жасаймыз. Өте жақсы, Жанер. Келесі тапсырма бұлай берілген балалар. Мағынасына қарай байланыстырыңыз. Яни match the sentences. Сұрақты оқиымызда мына жақтан сәйкестендіреміз. Тапсырманы орындайық. Келесі тапсырма. Дұрыс нұсқасын таңдаңыз. Яни choose the correct option. Мына жерде балалар мысалы үшін who's been eating немесе been eaten. Тапсырма бойынша дұрысын таңдайсыздар. Been eating немесе been eaten. Яғни біреу біз қашақта берілген балалар. Present. Present. Екіншісі present continuous. Соны дұрысын таңдайсыздар. Мінекей бес тапсырманы орындап болдық балалар. Енді қазір жауабымызды тексереміз. Кім тапсырманы орындап болған болсаңыз, соңғы тапсырмаға келген кезде, яғни мынандай жаттығу нәтижесі шығады, иә? Мысалы үшін бес жаттығу тапсырма орындалды. Мына жерде сіздерге пайызбен көрсетілген дұрыс жауаптардың саны бес тапсырма бойынша және қате жауаптардың саны берілген. Қазір әрқайсыңыз өз компьютеріңізде көре аласыздар, иә? Аружан, көрейік нәтижемізді. Барлығы жалпы 96%. 96%. Ал көрейік, дұрыс жауаптардың саны қанша болып тұр? Дұрыс жауаптар саны бәрінде 5. Қажеті қателіктендерші. Үшінші тапсырмада бір сөйлемде, яғни what's сөзінен кейін, мен has, what's сөзінен кейін have been raising деген яғни сөз тіркесін қолдандым. Яғни отыз жекеше сөз болғаннан кейін, жекеше түрде тұрғаннан кейін мен has been raising деп. Қазір енді осы білімнан сайты бойынша I test арқылы жұмыс жасаймыз. Таптық қой бәріміз, е? Арқасыз компьютерге кіресіздер. Осы жерде қазір ағылшын тілі пәніне кіреміз. Біздің бүгінгі тақырыбымыз етістік балалары. Сондықтан мына жерде біраз тақырыптар берілген. Осы үшін де бізге керегі етістік, яғни verbs. Мында парақша ашылды, бәріміз. Енді осының ішінен тақырыбымызды таңдаймыз. Мінекей perfect continuous. Мына жерде конспекция берілген. Біз қазір жалпы алған білімімізді тексеру мақсатында балалар мынандай шағын тест жасаймыз, жұмыс жасаймыз, жарай ма? Қазір барлықтарына дәптерімізді ашайық. Дәптері қазір мына жерде осы жердегі 9 сұраққа жауап бересіздер. Иә? Яғни білімімізді тексеріп көрейік осы тест арқылы. Бұл жерде балалар бір ескертіп өтейік, бұл жерде тек қана прес пост қана емес, басқа шақтар да бар. Сондықтан мұқият болыңыздар. Ал енді балаларды тексеріп көрейік, иә? Қазір біріншіден бастап оқып көрейік. Қанекей, Нұрай. Miners have been working 48 hours by the end of the day. Яғни қанша қолдандым? Present perfect. Жақсы бала, рахмет. Бұл қазір біз сұрағымызды 20 секунд әдісі бойынша қорытындылаймыз. Қазір мысалы сұрақ қоямын, жауап беруге тырысайық. Сол міне. Бұл тақырып бойынша present perfect қандай сипат береді? Қарайлым. Кеш, бастап әлемде жалғыз өте жақсы жарайсын. Келесі сұрақ. Прес бүкәнтес білен, прес бүкәнтес қандай айырмашылығы бар? Қандай айырмашылығы бар? Яғни әскіп? Прес бүкәнтес өткен шықта басталып, әлі жалғыз құрылған сәрекетті білдіреді. Прес бүкәнтес нәтижесі бар сәрекетті білдіреді. Өте жақсы, өте жақсы болып. Және табыста прес бүкәнтес қалай жасалады? Өте жақсы. Рахмет, балалар. Балалар, бүгінгі сабақта қандай ақпарат алдық және не үйрендік? Сол жөнінде қысқаша айтып өтсеңіздер. Бүгінгі сабақ барысында мен білімдән сайты арқылы көптеген тапсырмалай орында отырып, present perfect continuous шағын өте жақсы меңгердім. Today at the lesson by using I test, I have understood how to use present perfect tense and present perfect continuous and I have learned differences between them. Егі тапсырма, осы шынеке, present perfect шағында 20 минут сұрақ келесі. Бұл сөйлемді яғни болымды, болымсыз сұрағы сөйлемді болып қажет. Сонымен бала сауында аяқтаймыз. Жақсы жауап берді есептейміз істерді. Көп көп рахмет. Сау болыңыздар.